Әбек әке, Әбек әке, Әбек әке, келсін, амандасып қолыңызды ақ қой. Той құтты болсын. Иә, мен ғой алдыңғы күні үйленген. Тойға келе алмай қалдым. Иә, кешір, өйтші. Мынау сізге. Зато екінші рет үйленгенде келемін, точно келемін. Тек екінші тойға келіп жүретін болдым ғой мен. Қуаныш, білесің ғой, I love you. Мына нағыз мына келіншегін таптың. Жүрмеген қызы жоқ қой бұнда. Иә, стукаш болмай ақ қояйын, енді құдалар естімей ақ қойсын. Құдалар, Альфия, красавчик, братан, білесің ғой. Енді жолда аштың, енді Назымды тоже бір күйеуге беру керек. Талай жігіттер артынан жүгіріп жүр, ол да қап-қара болып ешкімге қарамайды. Өзінің түрі де жоқ қой. Оның қасында Альфия красавчик қой, братан ғой. Бірақ ішінде үйленбеген Нұржанға да шапалақ ұрып қояйықшы. Бірақ үйленбесе де уже 3 баласы бар. Я не стукаш, я обязан доложить. Я ол ана кім, Арман деген анау бар ғой, Арман уже мектепке барайын деп жатыр. Я Сұлтанның әпшуін кесейін деп жатырмыз. Анау уже бірден асып қалды, иә. Бұл мамалар білмейді, мамалар үйленбейді, үйленбейді деп жүр, папасы қаяқтан білсін. Бірақ осы күнге дейін бір қызға барған жоқ қой. Тек келіншектерге барады. Ата берді. Нұржан, жаным алтын, сізге де жұғысты болсын. Иә, Сикош бар. Сикош та үйленейін деп жатыр, жаным алтыным десе де, иә. Бұл еркек, бұл намаз оқитындар 4 әйел алады ғой. Иә, үйде келін уже көніп қапты. Әшім қайда? Қорқақ, японец. Үйде үйленгеннен кейін үйде шықпай, Әшім қайда үйінде, Әшім қайда? Үйінде кір жуып жатыр, Әшім не қылып жатыр? Пол жуып жатыр. Нұрболат. Красавчик қой. Нұрболат деген бәрі, Нұрдан шыққан бәрі жақсы ғой. Иә. Бұл да бірақ соңында әйеліне қорқып үйінен шыға алмай қалады. Оны білемін, оны білесіз сондай. Мен дәу-дәулер нормально, наоборот, Нұржандар сияқты күшті болды болды. Анау. Төбелеседі, лақтырады ғой бәрін. Фаң, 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 фаң кетіп. Ерқанат, тойға келе алмай қалдым. Той анаңды беріп жібердім. Білмеймін, барды ма, бармады ма, білмеймін әйтеуір оған. Иә? Иә, қыз, Қуаныш қызған, то есть Қуанышты қызған Альфия. Ол өтірік кетіп қалатын әдеті бар, алай қалмай-ақ. Білемін ғой мен ана кино түсірген кезде. Бүгін ана Гүлмира звондап жатыр маған. Қуаныш үйленіп жатыр екен ғой дейді. Үйленіп жатыр дедім, мен не дейді, не істеймін мен. Енді дедім, Қуаныш үйленіп кетті, мен бармын ғой дедім, болмаса Нұржан бар дедім. Қуаныштың қызымен жүре береміз қызға бәрібір ғой. Дидар бар дедім мен. Абылай бар дедім, ана жерде бар ғой дедім. Ана Серік Ибраимовке де біреуін әперейік, ол да намаз оқып жүр, екеуін ба, үшеуін ба. Ал той құтты болсын, қызық болсын деп жатырмыз. Алла нұр жаусын бәрімізге, той осы әулетке тойға қуанышқа келейік. Рахмет. Болды ма? Кім сөйлейді? Ой, темекімді берейін деп жатырмын. Кешірім. Мына ақша болса бергім келмей тұрады екен бұл. Той құтты болсын, жұғысты болсын. Рахмет.